Много интересных новостей вас ждет далее. Ерканат, кезек сенде. Рахмет, Ирина. Амансыздар ма? Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Алдымен қысқаша аңдатпа. Ақтөбенің прокурорлары Ақтөбе облысының бұрынғы әкімі қазіргі министр Бердібек Сапарбаевты қылмыстық іске тартпақшы ма? Біз қылмыстық іске тартпақшы ма? Аға шегеміз деп суға сіңгендей жоғалған 90 миллион теңгенің дауынан кейін шыққан 6 миллиард теңгенің шығыны кімдердің мансабына нүкте қояды? Соның бәрін жинақтап, ертең бір қорытындыға келемін. Еліміздегі ашынған адамдар түрме түгіл ауруханалардың өзінде ішек қарнын тілгілеп, наразылық білдіріп жатыр. Түрмеде жатпас жатсың, мында кесіліп те жатыр. Мәжбүрлі түрде емдеу бөлімшесінің емделушілері қандай шындықтың бетін ашты? Олардың талабы не? Дәрігерлер не деп ақталды? Бізде өткен жетіпке прокуратуралық тексерістер болып өтті. Более детальном осмотре. Сізбен біз тыраштанып жұмыс істеп жүргенде көлекелі бизнестегілер ақыштың көк ақшасын қалай күреп тауып жүр. Нақтысы 127 миллион. Алматы мен Нұр-Сұлтандағы казино ойынханалар тек қағаз жүзінде ғана жабылған ба? Ойын бизнесінің артында кімдер тұр? Халық үшін бе, әлде азаматтардың қадамын аңду үшін бе? Это защита, в первую очередь, вас, граждан. Қауіпсіздік сертификаты кімнің қауіпсіздігін қорғайды? Билік халық үшін алаңдаса, ғаламторды бұғаттап, неге әлек болып жүр? Белсенділер ел ертең үшін неден қорқады? Ақтөбенің прокурорлары Бердібек Сапарбаев облыс әкімі болып тұрған кезде мақұлданып басталған құны 6 миллиард 700 мың теңге тұратын жобадан заң бұзушылықтарды анықтады. Қазір қала айналасындағы 8 өзенінің арнасын тазартуға тапсырыс берген 2 мемлекеттік мекеме мен 3 мердігер компанияның үстінен 7 қылмыстық іс қозғалған. Прокурорлар өзен арнасын кеңейту барысында қызыл кітапқа енген ағаштардың кесілгенін айтып отыр. Ақтөбеде су тасқыны қайталанбас үшін 8 өзеннің арнасын кеңейтеміз деп сүйіншіліккен әкімдіктің жобасы о бастан тұрғындардың қарсылығын ашыраған еді. Алайда халықтың сөзіне құлақ аспаған әкімдік өкілдері сметалық жобаны мақұлдап, республикалық бюджеттен 6 миллиард 700 мың теңге бөлдіріп алған. Ақыры өзеннің табанын кеңейту жұмыстары дұрыс жүргізілмеген болып шықты. Қазір 7 іс бойынша 6 миллион теңге залал келді деп сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталыпты. Оның ішінде мердігерлерге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 339-ші, 340-ші бабымен, яғни ағаш бұталарды заңсыз кесу, соның ішінде қызыл кітапқа енгізілген ағаштарды кесу бойынша біз қылмыстық іс тергеліп жатыр. Сонымен қатар өкілетті мемлекеттік органдардың қызметкерлеріне қатысты өз өкілеттерін асыра пайдаланғаны үшін және жұмыстары қызметтеріндегі әрекетсіздігі үшін тергеу басталып, қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Ал әкімдіктегілер өзен арнасын кеңейту барысында қызыл кітапқа енген ағаштардың кесілгенін білмедік деп ақталып отыр. Алайда әу баста емес, прокурорлардың тексерісінен кейін ғана өзен айналасындағы кесуге болатын және болмайтын ағаштарды санауды бастаған сыңайлы. Осылайша қазір уақытша тоқтатылған жобаға қайта түзетулер енгізіліп жатыр екен. Нақты шешім емес, нақты бағыт бар. Сол бағытта жұмыс істеп жатыр. Қанша тал бар бізде, қанша талды кесуге болмайды, қаншасын кесуге болады деген сияқты. Осы жөнінде жұмыс жүріп жатыр. Соның бәрін жинақтап, ертең бір қорытындыға келеміз. Жарты жылдан бері жыр болған жобаны өз көзімен көру үшін Ақтөбеге экология министрінің өзі де келіп кеткен болатын. Алайда министр басталған жұмыс тоқтамайды, жалғасады деді. Ал тұрғындар осы өзен арнасын кеңейту жұмыстарынан кейін айналасындағы жасыл желектер түгел оталып, өзеннің суы тартылып батпаққа айналғанын айтады. Осылайша олар артық қыламыз деп тыртық қылған биліктен жобаны толықтай тоқтатуын сұрайды. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы. Біз өткен аптада ғана Бердібек Сапарбаевтың тұсында 90 миллион теңгеге алынған 1 миллион 200 мың қарағайдың қалай құрап кеткенін көрсеткен едік. Енді міне миллионды бұлай қойып 6 миллиард теңгеге қатысты дау шығып отыр. Мұның бәрі әлеуметтік қорғау министрі Бердібек Сапарбаев облыс әкімдігінен кеткелі бері шығып жатқан әңгімелер. Осыдан кейін Ақтөбе облысындағы экологиялық жағдай шынымен де апатты күйде ме, әлде біреулер Бердібек Сапарбаевтың соңынан шам алып түсті ме деген сауал туындайды.
Үкімет халық үшін деп, ал белсенділер керісінше азаматтарды аңдуға арналған деген қауіпсіздік сертификаты керек болмай қалды. Тоқаев оны твиттердегі бір ағауыз сөзімен тоқтатты. Енді бірнеше күн бұрын ғана осы сертификатты орнатудың жолын үйретіп, үгіттеген үкімет өкілдері оны қалай өшіруді түсіндіріп әлек. Ал бұл нені білдіреді? Билік халықтың сесінен қорқты ма, әлде шынымен тест пе? Бақтынұр Әлібай зерттеп көрді. Это защита, в первую очередь, вас, граждан. Өткен айдан бері барлық министрлік бас прокуратурада қосылып, бұл сертификат халықтың жеке бас деректерін қорғау үшін деп дәлелдеп баққан болатын. Интернеттегі бірқатар контенттерді пайдалануға шектеу қойылғандықтан біраз азамат сертификатты орнатып та үлгерді. Бірақ қоғам наразы, тіпті жеке пикеттерде болды. Енді президент мұның бәрі сынақ еді дейді. Менің тапсырмам бойынша ұлттық қауіпсіздік комитет киберқалқан бағдарламасы аясында сертификат қауіпсіздігін тесттен өткізді. Қазақстан Республикасы ақпарат кеңістігі қауіпсіздігі және сертификатты сырттан қауіп төнген жағдайда ғана қолдану мүмкіндігі дәлелденді. Интернет қолданушыларға қолайсыздық жоқ. Ұлттық қауіпсіздік комитетіне алғыс білдіремін. Азаматтардың көбі әлеуметтік желіде билік халықпен санасты деп жарыса жазды. Алайда ұлттық қауіпсіздік комитеті таратқан ақпаратта кибершабуыл қауіп туындаған жағдайда сертификатты қайта пайдаланамыз делінген. Жалпы соңғы жылдары халықтың пікірі ескеріліп, маңызды шешімдердің қайта қаралып немесе кері қайтарылғаны саусақпен санарлықтай ғана. Солардың ең бастысы 2016 жылғы жер кодексіне қатысты толқулардан кейінгі мораторийдің жариялануы еді. Мен бүгін шешім қабылдаймын. Жер кодексінің қоғамдық резонанс тудырған бірқатар нормалары, нақты айтқанда былтырғы енгізген 4 норма күшіне енгізуге мораторий жариялаймын. Ақпандағы 5 баланың тірдей жанып кетуі көпбалалы аналардың дүмпуіне жалғасқан болатын. Соның нәтижесінде бірқатар әлеуметтік бағдарламалар қолға алынып, халықтың пікірін тыңдайтын ұлттық кеңес құрылды. Бұл да билік пен халықтың диалогына жасалған қадамның бірі. 2015 жылы әйелдердің зейнетке шығу жасын 63-ке дейін көтеру мәселесі азаматтардың наразылығын туғызғанда, халық қарсы болса да, депутаттардың бұл заңды бірауыздан мақұлдап жібергені есімізде. Тек сол кезде президент Нұрсұлтан Назарбаев араласып, вето жариялаған болатын. Алайда бұл заң күшін толықтай жоймады. Қазіргі таңда жылына жарты жастан қосылып, әйелдер 2027 жылдан бастап түбегейлі 63 жаста зейнетке шығатын болады. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұрсұлтан. Ал Нұрсұлтан қаласында тұрғындармен кездесіп 5 сағат бойы заң бұзбау туралы айтқан ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев шиін біткенде екі түрлі мемлекеттік номері бар көлікке мініп кеткенін барша жұрт жарса жазып жатыр. Lexus 570 маркалы көліктің алдыңғы нөмірі 025-те, артқы нөмірі 046 екенін Тенгри Ньюс журналистері байқап қалыпты. Алайда министрліктің ресми өкілі Нұрділда Ораз Тұрғынбаевтың жалғыз мемлекеттік көлігі бар. Оның нөмірі 046 деп ресми хабар таратты. Ал анығын бейне бақылау мен сергек камераларындағы жазбалардан білуге болады. Алайда оның өзіне рұқсатты құқық қорғау мекемелерінен алу керек. Арыстағы жарылыс үшін бұрынғы қорғаныс министрі генерал-полковник Сәкен Жасұзақов қарулы күштер жүйесінен шығарылды. Мемлекет басшысының бүгін жариялаған үкіміне сәйкес осы ведомствода орынбасар болған тағы 3 генерал қатаң сөгіс алды. Бұған дейін Қасым-Жомарт Тоқаев қазіргі қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаевқа қатаң сөгіс жариялаған. Президенттің өкімінде өзіне жүктелген міндеттерді тиісті деңгейде орындамай, қару жарақты сақтау жұмыстарында кемшіліктер салдарынан Арыс қаласындағы ауқымды апатқа жол берген үшін деп түсіндірілген. Ауған соғысына қатысқан Сәкен Жасұзақов 2009 жылдан бастап құрлық әскерлерінің бас қолбасшысы, 2010 жылы қорғаныс министрінің бірінші орынбасары болған. Ал 2016 жылы министр лауазымына тағайындалған еді. Яғни 2009 жылғы дәл осы Арыстағы жарылыстан бері қарулы күштерде қолбасшылық етіп келді деген сөз. Айта кетерлігі, Жасұзақов қорғаныс министрінің лауазымынан тура бір жыл бұрын алыныпты. Алматы облысының Панфилов ауданында дала өртін өшірем деп тірідей жанып кеткен орманшы Еркінбек Оспановты бүгін жақындары жер қойнына тапсырды. 32 жастағы азаматтың артында 5 баласы жары қалды. Кішкентайы қырқынан енді ғана шығыпты. Құтқарушы емес, өрт сөндіруші емес, соны түсініңіздерші. Өрт сөндірушіге жауапты емес, жауапты қылдырып неге қояды? Ол орманшы болған.
Қасым Жомарт Тоқаев толығымен маған жауап берсін. Ел жұрты әке-шешесін еңіретіп кетті. Туған інісінен айырылған Маралдың бұл жан айқайы. Ол орманшы болып жұмыс істеген інісінің өрт сөндіруге жауапты маман болып барғанын түсіне алмайды. Туыстарының сөзінше, Еркінбек таудың басындағы 20 адамға жауапты болған. Старший болып барған сол 20 адам ішінде барып өрт қатты күшейіп кеткенде олар оттан қашқан ғой бәрі. Қашқандай бәрі құтылған, ана әкімшіліктен келген еріктілер екі адам сол оттың алдына қарай қашқан. Одан еркінбектер шығып кеткен, ана жігіттер екі адам сол іштегі оттағы ған айғайлап шыңғырғанда сол еркінбек рациясымен «У меня пострадавший» деп бір рет хабар берген, содан еркінбек жоқ. Еркінбек осылайша өзгені құтқарам деп өзі де қызыл жалының ортасында жанып кетті дейді туыстары. Небәрі 32 жастағы орманшының осы салада қызмет істегеніне 10 жылдан асыпты. Бес баланы кім үшін таптым мен? Бес баланы кім үшін таптым екеміз? Қызығын көрмесек, о баланың қызығын көрмесек. О жаным, о жаным, жаным. Енді қайттым, қайтып өмір сүремін. Дала өртін өшірмек болып, артынша өздері тірідей жанып кеткен үш азаматтың жақындары қазір істің нақты әділ тергелгенін қалап отыр. Таудың басында қызыл жалында өшіруге бұйрық бергендер жазықсыз қалмасын дейді олар. Ал қайтыс болған үш адамның екеуінің артында 5-5-тен 10 баласы әкесіз қалды. Самал Қабышева, Самат Болатұлы, Информ бюро, Алматы облысы. Үш адамның өліміне, жеті адамның зардап шегуіне әкелген Жаркент маңындағы дәл осы дала өртіне байланысты қылмыстық іс қозғалды. Егер кінәлілері анықталса, 5 жылдан 10 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Ал 5 күннен бері 70-ге жуық адам арпалысып жатқан Алматы облысының Панфилов ауданындағы өрт әлі толығымен өшірілмепті. Кеше өрттің жанынан үлкен котлован қазылып, өсек өзенінен су алынған болатын. Сол котлованның арқасында өртті ауыздықтау мүмкін болды. Бүгінгі таңда өрттің ары қарай жайылу қаупі жоқ. Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданындағы туберкулезге қарсы мәжбүрлі түрде емдеу бөлімшесінің емделушілері жағдайларының жоқтығын айтып шағымданды. Тіпті ондағы наразы болған науқас өзіне қол жұмсап, ішін тіліп тастапты. Мұнда сұмдық жағдайлар болып жатыр да, сондай қыспақ қалып, шығармай, түрмеде жатқан сияқтысың. Мұнда кесілікте жатыр. Өз-өзіне қол жұмсаған жағдай шілде айының соңында болған. Емделушілердің айтуынша дәрі дұрыс берілмейді, жатар орын мен тамақтың жайы да жақсы емес. Сондықтан осындай қадамға барғандарын айтады. Ал дәрігерлер жағдайдың мүлдем басқаша екенін алға тартып отыр. Бізде өткен жетте прокуратуралық тексерістер болып өтті. Ешқандай заң бұзушылық, тәртіп бұзушылық біз жағымыздан ешқандай болған жоқ. Қазір науқастар өзінің тиісті емдерін қабылдау үшін басқа мекемелерге жіберілді. Көлеңкелі бизнеспен айналысатындардың асығы әлі де алшысынан түсіп тұр. Тек бір ғана Алматыда соңғы екі айдың ішінде 500-ден аса заңсыз ойын терминалы, 15 ірі ойын залы мен бір астыртын ойынхана мүлкі тәркіленген. Қалалық экономикалық тергеу департаментінің мамандары заңсыз ойын автоматтары, ірі сауда орталықтары, компьютер клубтары мен шағын дүкендерден анықтаған. Рейд барысында 3 электронды рулетка, 230 ойын компьютері, 145 моноблок пен 17 миллион теңге тәркіленген. Ал жыл басынан бері ойын бизнесін ұйымдастыру айғағы бойынша 21 қылмыстық іс қозғалыпты. Заңсыз ойын терминалдарын әсіресе жастар үйір дейді қалалық экономикалық тергеу департаментінің басшысы. Нұрсұлтан қаласының әкімдігі соңғы уақыттағы шуды пайдаланып, көп балалы әйелдердің кейбірі өздерінің жеке бастарының мәселесін
әкімдік қорқыты бүркіту арқылы шешкісі келеді деп мәлімдеді. Әкімдік соңғы 4 айда көмекке мұқташ 5 мыңға жуық тұрғынды қабылдапты. Бірақ мәселені кезең-кезеңмен шешуге тырысып жатсақ та тыным жоқ дейді. Маған олай өлмеңіз, арақ тұрыңыз. Арақ тұрыңыз маған. Не угрожайте. Угрожаю. Вам мои дети на улице живут, тети не мало, да? Осы үші әкімнің орынбасарымен аналар келсөзге келелар емес, тіпті мемлекет қызметкерлердің жағасына жармасып жатқандары да бар. Тыңдамай ма, әлде тыңдайтындай нақты жауап жоқ па? Әйтеуір қала әкімдігі жеке басының проблемаларын қорқыту, үркіту арқылы шешкісі келетіндер бар деп өз шындығын айтуда. Ондай жағдайлар болып жатып, қорқытады, үркіте келеді. Бірақ та біз ол адамдарға түсіндіреміз. Заң бойынша атаулы әлеуметтік көмекке мұқтаж болса, ол адамдарға көмекті көрсетеміз. Тұрғын үйге несі болса, құқықтары береміз. Сол заң арқылы бәрі берілетін болады. Қалада әлі күнге дейін 40 мыңнан аса адам баспана кезегінде тұр. Әкімдік мәліметінше баспананың барлығы тәртіппен беріліп жатыр. Ал жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмекті 5 мыңнан аса отбасы алып отыр. Олардың жартысынан көбі көпбалалар санатына жатады. Дайын дүние жоқ деген әкімдік мұқтаж жандардың өздерін әрекеттенуге шақырады. Еңбекке жарамдыларды жұмысқа орналастырып, кәсіп ашуға ниеттілерге өз ісін бастауға қолғабыс етуге дайынбыз деп отыр. Айжан Оралбек қызы, Дидар Елеуов, Информ бюро, Нұрсултан. Тікелей эфирде Информ бюро. Қазақстан түрмелерінде экстремистік және террористік әрекет үшін 500 азамат жазасын өтеп жатыр. Оның ең жасы 17-ге толған жас өспірмекен. Ал жақында Жусан арнайы операциясымен Сириядан елге оралған 524 азаматтың төртеуі түрмеге қамалды. Құтқарылған басқа адамдардың да терроризмге қатыстылығы тексеріліп жатыр. 26 жастағы Нұрсұлтан Нұрмұхамед Теміртау қаласында өрт сөндіруші қызметін атқарған. Үш баланың әкесі Ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдеріне 2017 жылы Сирияға жетпей ұсталыпты. Жақын досының шақыруымен әйелі баласымен бірге Түркияға жеткен азамат ойынан айнып елге қайтуға бел буған. Стамбулда ұсталған Нұрсұлтан лаңкестік топтың әрекетіне қатысқан үшін сотталыпты. Олар менің санамды улады, үш ай бойы маған Сириядағы өмірдің жақсы жағын ғана айтты. Құрандағы хадистерді мысалға келтірді, бірақ мен қолыма қару ұстап адамдарды өлтіре алмайтынымды түсіндім. Ал Талғат есімді бұл жігіт желіге терроризмді насихаттайтын видео жүктеген үшін жазасын өтеуде. Жат ағымның жетегінде кетіп, Сирияға кетпекші болғанын да жасырмайды, бірақ бұл мақсатынан дүниеге келген баласы үшін бас тартқан сөзінше. Олар адамдарға әйелдердің зорланғаны, адамдардың өлтіріліп жатқаны жайлы видео жібереді. Мұсылмандарды құтқаруымыз керек деп Сирияға шақырады. Мен 2015 жылы жүктелген видео үшін сотталдым. Қазір өкінемін. Енді жат ағымның жетегінде кеткен адамдармен теолог мамандармен психологтар жұмыс жасап жатыр. Ал саясаттанушы Ерлан Қарин Сириядағы соғыс талқапта арнайы аттанғандармен қатар аңдамай адасып барғандар да бар деп отыр. Олар шетелде радикалды топ ұйымдастырмау үшін кері қайтаруымыз керек дейді. Сирияда осыншама қазақстандықтардың болу өзімізге қауіпті. Өйткені ол жерде біздің азаматтар ұйымдасқан топ қалыптастыруы мүмкін, сондықтан оларды Сириядан шығаруымыз керек. Үш кезеңге жалғасқан Жусан арнайы операциясының нәтижесінде Сириядан елге 524 қазақстандық оралды. Олардың ішінде 50-ден астамы Қарағанды облысының тұрғындары екен. Ал Қазақстанға оралған 16 ер мен 4 әйел адам түрмеге қамалды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы. Еліміздің солтүстігінде көкөніс пен жемістер күрт қымбаттап жатыр. Әсіресе картоп, сәбіз, пияздың бағасы 2 есеге өсіп кеткен. Жергілікті тұрғындар күнделік тұтынатын тауарлардың өзін алу қиын дейді. Жаз аяқталуға жақындап, жеміс жидек піскен кезде алма мен алмұрттардың да бағасы аспандап тұр. Жаздың соңында көкөніс пен жемістердің арзандайтынын күтетін халық биыл базардағы бағаларды көріп төбе шашымыз тік тұрды дейді. Ирина Колодкина тосап қайнататын уақытта жеміс жидектердің төмендемей тұрғанына наразы. Ал күнделікті тұтынатын картоп, сәбіз, пияз өнімдерінің бағасын айтудың өзі қорқынышты дейді. Кейбір көкөністердің құны тіпті 90%-ға күрт көтерілгеніне шағымданады. Для нас это дорого. Бізде бәрі қымбат, көкөністерді ала алмайтын дәрежеге жеттік. Кішкене ғана алып, үнемдеп бір айға жеткізуге тырысамыз. Зейнетақымыз да әрең жетеді. Жемістер дәрумені мол, пайдалы өнім болғанымен қазірдің өзінде бағасы қалта көтермейді дейді тұрғындар. Жеміс жидектер аспандап тұр екен, олардың не себепті екенін сатушылардан сұрап көрейік.
вот кельватор, говорят, в связи с рублем. Рубль подорожал. Многие везут сразу в Россию. И вот что остается, ездить сюда. Тамызда көкөністердің ішінде картоп 40%-ға, 60%-ға сәбіздің бағасы күрт көтеріліп отыр. Бір келі пияз бірден 90%-ға шарықтаған. Аймақта жеміс жидектерінде құны арзан емес. Қымбатшылықтың тағы бір себебі жергілікті билік жар салып мақтаған тұрақтандыру қорының тауарлары да таусыла бастаған. Картоп, сәбіз, пияз, жеміс жидектен қара өрік, шабдалы өнімдер қымбаттап отыр. Бұның себебі ол өткен жылғы өнімдердің таусылуына байланысты және де жаңадан келіп түскен бағалардың қымбаттауы. Мамандардың сөзіне сенсек, тұрақтандыру қорына жаңа өнімдер күзде ғана алынады. Сондықтан жеміс пен көкөністердің бағасы 2 айдан кейін ғана төмендеуі мүмкін дейді. Руслан Жасұланұлы, Данияр Сүлейменов, Информ Бюро, Солтүстік Қазақстан облысы. 17 секторға бөлінген Арыс қаласында құрылыс жұмыстары бірте-бірте аяқталып, ел үйлеріне шетінен қоныстанып жатыр. Жалпы 6704 үйдің құрылысы аяқталып, 414 үй жаңадан салынуда. Әр тұрғынға тиесілі 100 мыңның карточкасы да таратылды. Павлодар облысы жауапты екінші сектордағы көпқабатты үйлердің күрделі жөндеу жұмыстары да аяқталыпты. Жарылыстан оғдар тиген көпқабатты үйлердегі құрылыс жұмыстары аяқталысымен тұрғындар пәтерлеріне қоныстана бастапты. Өз үйім өлең төсегім деген жұртшылықтың көңілі қалыпқа түсіп, еңсесі тіктеле бастаған аңғарылады. Жасап берді әйнектердің сыртқы көріністерін, есіктеріміз нормально. Өте жақсы деген баға береміз сіздерге. Арыстың екінші шағын ауданына жауапты Павлодар облысы құрылысшылары 150 пәтерлік 2-5 қабатты, 108 пәтерден тұратын 3 қабаттық 3 үйдің күрделі жөндеуін толықтай аяқтап шығыпты. Ал 389 жеке үйдің 267-сінде жұмыс аяқталды деп отыр. Баспанасы қирап кеткен көпбалалы отбасыларына таңдаған үйін сатып алып бердік дейді. Бүгінгі таңға біз 3 үй сатып бердік. Енді қазір жоспарда 2 үй. Ол кісілер енді Алла жазса осы кезде жұмаға дейін үйді тауып, сосын біз көрсетеді де, сосын біз комиссияны барып көріп, сол үйді осы кісілердің аттарына біз өткізіп беріп жатырмыз. Биылға жоспарланған 19 көшенің 9-ында асфальт төсеу жұмыстары аяқталу үстінде екен. Сондай ақ тағы 67 көшені қалпына келтіруге қаржы қаралыпты. Бұл жерде 56 шақырым асфальт жабындысы, және де аяқ жолдары, және жарықтандыру жұмыстары жүргізілетін болады. Арыстың көшелеріне асфальт төсеу жұмыстары мен Павлодар облысы жауапкершілікке алған тұрғын үйлердегі жөндеу жұмыстары тамыздың 20-сына дейін аяқталады деп отыр. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Түркістан облысы. Ал қазір үнді сериалы «Адасқан ғұмырды» бірге көрейік. Сидхи мен Винаяканың тағдыры барған сайын қызық болып барады. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Онымен өздеріңіз таныстырған әріптесім Ирина Евгеньева және Ерқанат Көпжасар. Көп жасайық. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.